Жалпы бәсекеге қабілетті отандық өнімге қандай талаптар қойылады? Бағасы арзан болу керек. Әрине, қазір, бәбең айтып отыр ғой, қазір мынау одақ шекара ашылғалы бері біздегі отандық тауар өндірушілердің бәсекелестік деген өте қиындық жағдайға туғызды. Себебі қазір себебі біздегі товарымыздың өзіндік құнынан Ресейден келіп жатты, Ресей, Беларусьтен келіп жатқан товарлардың келіп жатқан, сатылып жатқан бағасы одан да төмен болып тұр. Бұл жерде біздің шағын және орта бизнес үлкен бір шығынға батып жатырған сияқты. Бұл жерде енді шағын бизнес не дейді, анау қиындықты көрмей үлкен жетістіре алмайды деген сияқты. Қазіргі шағын бизнесіміз қиындықтарды көруде. Бірақ үкімет тарапынан көрсетіліп отқан іс-қимылдар, көмектер өте көп. Соның арқасында біз ойлаймыз, ол біздің тауар өндірушілеріміздің сапасы да, бағасы да бәрі өз орнына келіп жақсы болады деген сенімдеміз. Мәселен, бізде сіздер томат өнімдерін өндіресіздер, тағындай өнімдер өндіресіздер. Тағы томат, кетчуп және әзіргі балғын әлгі балғын енді көкөніс салаттар. Ал бұл өнімдеріңіз қазір бәсеке қабілетті болып тұр ма сіздердің? Қазір кезде енді бәсекеге қабілетті болып тұр. Мұнда томат өнімінен ала келсек, енді томат өнімінің негізгі шикізаты Қытайдан келеді. Неге десеңіз, өзімізде өндіреді. Мәселен, өзімізде Шымкентте өндіреді, осы жерде Алматы облысында өндіреді. Мынадан тауар деген сапалық жағынан, басқа шетелдерге жағынан тағы да кішкене төмендеу, бірақ енді бағасы жағынан тағы да жоғары. Енді әрбір өндіруші тек қана пайда кішкене болса да, пайда тауып өзінің істеп жатқан жұмысшыларының барлығын асырау керек. Бұл да үлкен мәселе. Соның үшін енді сонда енді кетчуптерді әзірленді, томаттарда жасында әзіргі нарқы бар. Кетчуптерге қарасақ, әзіргі Ресейден келгеннен кейін бәсекелік қуаты өте жоғары. Ал енді кетчуптерді көптеген шетелдік кетчуптері әзіргі өзіміздің сөрелерімізде тұр. Басқа енді салат өнімдерін десек, қазіргі кезде жаңадан өзіміздің тұрмыста тұтынатын әзіргі бір жағы, енді сапа жағынан барлығынан да жоғары. Тек қана ештеңе ұсынылмаған, үйде қалай дайындайсыз, дәл өзіміздің фермаларда, дәл өзі үйде дайындаған рецепт бойынша дайындалады. Өте сапалы, бәсекелік қуатымыз жетеді деп ойлаймыз шетелден келген нарықтағы. Жалпы қазір дүкен сөрелерінде тұрған, ірі гипермаркеттерде тұрған өнімдердің қанша пайызы отандық өнімдер, қаншасы евразиялық экономикалық одақ, басқа Ресей мен Беларусь? Біз қазір айтып отырмыз, біздің жасалған мониторинг бойынша қазіргі кезде 70-80%-ке жуық алкоголь бізді отандық өндірушілердікі емес, және сүт өнімдерді 70-80%-ға жуығы сүт өнімдерді бізге бар болған үлесі 20% болып тұр. Жалпылама айтқан кезде 10%-ға жуығы, жалпылама айтқанда, мысалы үлкен супермаркет алсақ, деді 17 000-ға жуық товар санағы бар, 17 000-ға жуық. Сол 17 000 жуықтың сол 10%-ға жуығы біздің Қазақстан мемлекетінің тауар өндірушілерінің тауарлары болып тұр. 10%-ға жуығы. Жалпы отандық өндірісте осы қандай өнімдерге сұраныс көп? Мәселен, сол жаңа ритейлер компаниялардың өзі сұрайтын, басымдық беретін тауарлар қандай тауарлар? Басым берілетін тауарлар қазіргі кезде азық түлік деп ойлаймыз. Азық түлік біздің мониторингіміздің азық түлік тауарлары және сүт өнімдері, осы жалпы барлық азық түліктер жатады. Біздегі, бірақ дүкен сөрелеріндегі біздегі киім, аяқ киім өндірісі өте төмен дамыған, олардың пайыздары 1-1.5%-ға жетер-жетпес киім. Біздің негізі келетін біздің импортерлер ол Қытайдан келеді, Турциядан келеді, Ресейден және басқа мемлекеттерден келеді. Біздің жүргізген анализдеріміз бойынша. Бұл импорттық тауарлар өз өнімдеріміздің орнын басып қалмас үшін жалпы кәсіпкерлерге, жаңадан өндірісін бастап жатқан, жаңа тауар өндіріп жатқан кәсіпкерлерге қандай кеңес берер едіңіз? Қандай көмектеріңіз бар? Біз енді кәсіпкерлер палатасы не үшін құрылды? Кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлік пен биліктің ортасындағы көпір деп осы тұрғыда жұмыстар атқарылып жатырмыз. Біздер біздің негізгі мақсатымыз мемлекеттік бағдарламаларды жеткізу. Мемлекеттік бағдарламаларды сервистік көмек көрсету, солардың бәрін көрсету арқылы біз
кәсіпкерлікті қолдауға үлкен үлестерімізді қосып отырмыз. Дәл қазір, мәселен, сол жаңағы айтып отқан жаңағы компаниялардың, ірі компаниялардың есігін қағып кіре алмай жүрген кәсіпкерлер бар шығар. Оларға не деп кішкене жұбату айтасыз, немесе қандай кеңес бересіз? Біздер қазір сол мәселе бойынша да кәсіпкерлер палатасына келсін, бізге телефонмен хабарласса да болады, не болмаса өздері келсе болады. Бізде ұсыныстарымыз бар, солға беретін бизнес жобаларымыз бар. Және де құқықтық көмек көрсету мәселелері бар. Және де егер тұрылған болса, административті кедергілер болса, әкімшілік кедергілерді сол ісіміз біздің ең мақсаты осы тараптарда жұмыстар атқарамыз. Біздің есігіміз әр уақытта ашық. Алматы қаласы, Абылай хан 79-шы үйде. Бұл дүкендер, жалпы дүкендерде осындай ірі дүкендерде заң бұзушылықтар бола ма? Жаңа айтып өттік, жаңа 100 мың ақша жинайды, тағы ақша жинайды деп, бұл негізі жалпы заңды ма? Бұл енді әр кәсіпкердің өзінің ішкі жұмысы ғой. Олар қалай жұмыс жасайды, олар заңды бұзбаса, заң аясында болса, оған енді ешқандай біз оларға талап қоя алмаймыз ғой. Біреудің ішкі жұмысын араласып. Сіз не деп айтар едіңіз? Қандай кеңес берер едіңіз кәсіпкерлерге? Кәсіпкерлерге ең алдымен енді айта келсек, енді барлық отандық өнімдер өндіріп жатқан әрбір кәсіпкер енді расында сіздер біз талқылаған бағанағы мәселелер ең алдымен супермаркеттерге және саудаларға айналымға түскеннен кейін ғана оның кәсіпорнының тамырына қан жүгіріп кішкене аз болса да қуаты жоғарылайды. Сол себептен де біріншіден енді беретін талабымен де жоғары сапалы, бірінші айтса ешқандай енді сапалы, жоғары сапалы, кішкене жоғары сапалы болғаннан кейін үздіксіз бағана кәсіпорын одағы бар. Солармен көмектесіп енді өте қиын болып жатса, бағанағыдай ақшалық, экономикалық жағынан болса кіре алмай жатқан жағдайда болса кәсіпорын одақтары арқылы, я болмаса өздерінің басқа дистрибьютор компанияларының келіссөз өткізу арқылы белгілі келісімге келіп енді нақ өзінің кәсімен айланысатын сатумен және басқалай тасымалдау жағынан тасымалдайтын барлық кәсіпорындардың өзіңіздің құқығыңызды және өзіңізге болған мемлекеттің және осы кәсіподақтардың барлық шарт жағдайынан пайдалану керек. Негізі заңды қалай тиімділіктер болып жатыр, қандай тиімділіктер бар және қандай жеңілдіктер бар деген көптеген информацияларды уақытында біліп отыру керек. Сонымен қатар ең алғашқы тауарының сапалылығы және бағасының қол жетімділігі болуына баса назар аудару керек. Және қазіргі уақытта өзіңіз білесіз, байланыс, тамыр, тамыр деген нәрсе болады. Солай бұл жерде үлкен бұл рөл ойнай ма? Бұл жерде өте үлкен рөл ойнайды. Сіз қаншалық таныс болғаныңыз, сіздің танысыңыз, мен жалған жаман тауарды сізге берсем, сіз тағын аласыз. Сондық үшін мейлі қандай тауар өндіруші болсын, тек қана сапасы жақсы болғанда ғана сіздің мәселен тамырыңыз болса да туыстарыңыз, ұлтыңызға да бересіз, барлық адам өзі қабылдайды. Оны тамыр таныстың қажет емес. Тек қана ақиқат, шындық, нақ, таза, дұрыс, сапалы нәрсе ғана барлық халық өзі талдап алады. Қазір жалпы осы ритейл компанияларда өз өнімдерін ұсынып отырған қандай ірі компаниялар бар тағы? Ірі компаниялар қазіргіде көп. Қазір жалпы ерекінді айтып отыр ғой. Бірінші ұсынып отырғандар дистрибьюторлық компаниялар арқылы жұмыс жасайды. Сол арқылы дүкен сөрелеріне кіруге жұмыстарын атқарады. Рахмет сіздерге көп-көп. Жалпы қазір шағын және орта бизнесті дамытуға үлкен көңіл бөлінуде. Бүгінгі бағдарламада кәсіпті дөңгелету үшін ритейлер компаниялардың рөліне тоқталдық. Әрине, отандық тауарлардың импорттық өнімдердің ығында қалып қалмау үшін қазірден бастап нақты шешімдер қабылдануы тиіс. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы тарапынан бөлінетін 1 миллиард теңге өз елімізде өндірілген тауарлардың дүкен сөрелерінен барынша орын табатынына ықпал етеді деген сеніммен бағдарламамызды
аяқтаймыз. Естеріңізге сала кетейін, студияда қонақта болған Синказ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маманы Ерлан Мақатай және Алматы қалалық кәсіпкерлер палатасының бөлім басшысы Мұхтар Аманбаев. Енді мен сіздермен қоштасамын, теңгеміз тұрақты, еліміз қуатты болсын.